Аман дересің бұд. Өзір туады. На 2019 жылы осы жоба барысында 2,5% кредит алған болатынмын. Оның қазіргі таңда 550 бас құсын сатып алып, өз кәсібін бастап кеттім. Үйде отырып жасағанға ыңғайлы бизнес байша келді. Күйеуім көмектеседі арасында. Мен алдында айсып алатынмын. Одан кейін осы жоба басталғанда бірақ ойланып жүрдік. Аламыз ба, алмаймыз ба деп күйеуіміз. Ең соңында келгенде әйтеуір не алдық. Бұйырған болып тұрған шығар, соны алдық. Ең соңында әйтеуір бардық, жүгірдік документпен. Сонымен одобрение берді. Жақсы бағдарламаға әрине әйтеуір күнімізді көріп отырып былайша келгенде. Бұрында айсып алып, артынан не алып документ тапсырып жүгіруші едік қой. Қазір әйтеуір өз күніміз, өзіміз көрудеміз. Алдында наға дейін толған жұмыртқамыз. Бүгін енді көреміз бұйырғанын. Тауықты аларын алында қора салдық, күйеуім өз салды. Ішін пока прям идеальны болмаса да, бірақ жасап қойдық барына. Дүкенге өзіміз апарамыз, ал адамдар өзің көршілерім бар, осы ауылдың тұрғандары өздері келіп алады. Сәлем, қалайсың? Қалайсың, мә жұмыртқаңды. Рахмет. Ар, кіргіздірек. Біздің қазіргі таңда 7 тауығымыз күріктеп жатырды. Соған жұмыртқаларын астына салып, жаңа балапан шығару жоспарымызда бар. Өз өнімдерін өздері өсіріп. Ал менің 4 балам бар. Біреуісі үйде, біреуісі сабақта қазір. Ал екеуі садикте. Қазір біз садиктен қыздарды алуға барып тұрмыз. Опа. Қорықпа. Мен бұл бизнесті ашқан себебім. Әрі жолдасыма кішкене көмегім тигені болсын дедік. Әрине балаларды кішкене емінетін болсын деп. Сол керек жарықтарын айтып жұмсау үшін біз бизнесті аштық.